жер мүлік және көлік салығына өткен жылдардан қарызыңыз қалса, жыл соңына дейін өсімпұлсыз өтеуге мүмкіндік бар. Акция аясында қарызыңыздың негізгі сомасын төлесеңіз жетіп жатыр. Ал есептелген өсімпұл сомасын мамандар 3 жұмыс күн ішінде кешіктірмей есептен шығарады. Мұндай акцияға шымкенттіктер дән риза. Үстемесі қалтада қалатынына қуанышты. Рахымшылық жасап, егер де ол үстемесін алып тастап атса, нұр үстіне нұр халыққа біраз көмек болар еді. Әрине ол үлкен жеңілдік, қазіргі таңда әлеуметтік жағдайға байланысты үлкен жеңілдік, ол қай қарыз болса да. Салық өсімпұлының есептен шығару акциясын 45 мыңға жуық шымкенттік пайдаланып, мемлекет қоржынына 546 миллион теңге қаржы түсірген. Осылайша 77 миллион теңге өсімпұл сомасы есептен шығарылған. Негізгі шарты аталған салық түрлері бойынша алдыңғы жылдарға қалыптасқан салық сомасын төлесе болғаны есептелген өсімпұл сомасын аумақтық мемлекеттік басқармалармен күнделікті мониторинг жасалып, 3 жұмыс күннен кешіктірмей есептен шығарылатын болады. Ал ол үшін борышкерлер аумақтық мемлекеттік басқармаларына барудың қажеттігі жоқ. Бүгінгі күнге жалпы 44.520 азаматтар рақымшылық акциясын пайдаланып, 546 миллион теңге негізгі салық сомасы өтелді. Айта өтейік, тұрғындар салық берешегі туралы ақпаратты мемлекеттік кірістер департаментінің арнайы сайтынан біле алады. Сондай-ақ электронды үкімет порталынан жеке сәйкестендіру нөмірін енгізу арқылы көруге болады. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нарньюс.